Павлодардағы шенеуніктер құлайын деп тұрған тауық қораны 8 миллионға бағалып, бюджетті опырып тастапты. Оңтүстіктен қоныс аударған жандарға ескі құсқы баспаналарды 500 мың теңгеден сатып әперіп, құжатқа 16 есе көп соманы жаза берген ғой. Баяғыда жұмыспен қамту орталық еді, ат өзгерсе де зат өзгермеген мекеме жайлы Егов куәгер айтады. Гүлназия, сөз сізде. Кешір ғалым, мансап орталығының қызметкерлері ұлттық жоба қаражатын талан-таражға салған толығырақ сәлден соң айтып беремін. Бұдан бөлек алда жазғы каникул осы ретте 2 жастан 17 жасқа дейінгі балалар Қазақстан ішінде тегін ұша алады. Үкімет басшысы Олжас Бектенов жауапты министрлікке тапсырма берді. Арнадан алыстамаңыз. Биыл еліміздің ішінде балалар тегін саяхаттау мүмкіндігіне ие болады. Бұл туралы үкіметте өткен жиында туризм және спорт министрі Ермек Маржықпаев мәлімдеді. Оның сөзінше былтыр шамамен 2000-ға жуық бала демалыс орындарына тегін ұшқан екен. Шарттары экранда көрсетілген. Мемлекеттік бағдарлама жайлы толығырақ министрліктен сұрадық. Экранға назар аударайық. Негізгі бағыттар бұл жаңағы Алакөл маңы, одан кейін Алматы, Маңғыстау өңірлері болып табылады. Жалпы бұл жерде отбасымен адам саяхаттаса, балалардың барлығына тегін билет болады. Қазірден басталып жатыр уже жоба. Енді осы жаз айлар басталғаннан кейін туристік маусым басталғанына байланысты өтінімдер көп болады. Биылда жоспарға сәйкес 2000-ға жуық бала тегін саяхаттайды деп күтілуде. Ол үшін қазынадан 100 миллион теңге бөлінген. Тағы бір мемлекеттік бағдарламаға бөлінген қаражат талан-таражға түсті. Павлодар облысында оңтүстіктен солтүстікке қоныстандыру ұлттық жобасының қомақты қаражатын мансап орталығының қызметкерлері жымқырған дейді облыстық прокуратура. Пысықайлар 500 мың теңгелік ғимаратты құжатта 8 миллион теңгеге бағалап, үстіндегі қаржысын қалтасына басқан. Осылайша оңтүстіктен Павлодарға келуі тиіс азаматтар өңірге аяқ баспағаны анықталыпты. Мансап орталықтары бұл жұмысты біздің еліміздің оңтүстік өңірлеріне барып, ол оңтүстік Қазақстан, Түркістан, Шымкент сол жақтарға барып, ал жақта адамдардың құжаттарын бір ақыға алып, осы жаққа келген болатын. Адамдар атынан бюджет қаражаттарын өз аттарына айналдырып алған. Қысқасы облысқа бөлінген 3,5 миллиард теңгенің 600 миллион теңгесін үптеп кеткен бүгінде қылмыстық іс прокуратураның бақылауында. Қош өзге де маңызды тақырыпқа тоқталайын. Бір ай бұрын басталуы тиіс қайтарымсыз грант бағдарламасы 2 күннен кейін іске қосылады. Біріншілік бойынша құжаттар қабылдау 20 мамырға бекітіліпті. Биыл 1 миллион 476 800 теңгені 4500 азаматқа үлестіру жоспарлануда. Естеріңізге сала кетейін, әр қатысушы оны бір рет қана ала алады. business.embek.kz порталында тіркеліп, толық ақпаратпен таныса аласыздар. Үміткер болатындардың санаттары да бекітілген. Ең әуелі қайтарымсыз грантқа тіркелген жұмыссыздар және жеке кәсіпкерлер. Сондай-ақ аз қамтылған отбасы мүшелері, көпбалалы отбасы мүшесі, асыраушысынан айырылу бойынша жәрдемақы алушылар қатыса алады. Биыл жемқорлық фактілерді алдын алу үшін гранттар берудің бүкіл процесі электрондық форматқа ауыстырылды. Осыдан бір ай бұрын Айна бағдарламасына көп балалы ана хабарласты. Ақжар ауылының тұрғыны бірнеше айдан бері күміс алқасын ала алмай жатқанымен бөліскен еді. Алтын құрсақты ананың мәселесі бойынша жергілікті әкімдікке хабарласып жауап алдық. Көп ұзамай Салтанат Жетпісбаеваның мәселесі оңынан шешіліп, ол өз қуанышымен бізбен бөлісті. Айна бағдарламасы мен Гүлназия Жалғас қызына алғысымды айтқым келіп отыр. Видео жолдаған едім, көп балы анама күміс алқамды алмай жүрмін 4 ай болды деп. Гүлназия Жалғас қызы осы мәселемді шешіп берді. Бір айдың ішінде күміс алқам тағайындалды. Менде әзірге осы, әлеуметтің әлеуеті арта берсін.